өзің алдында тұрған бір ойында болды ғой, әйтеуір мынандайға жетсем деген әркімнің бір арманы бар да. Мейлі дүниелік болсын, құранда да оны сен дүниені сұрама деп айтпаған. Сендер дүниені сұрасаңдар дүниені беремін деген, ақыреттен несібі жоқ деген, бірақ ақыреттен несібі жоқ деген ол енді сен анау ол неге барып сен ертең мен енді жәннатқа кіремін деп ойлама деген да. Басқа дүниенің несібін сұра деген, ақырет сұрасаң ақыретті беремін деген, бірақ дүниені бермеймін деп айтпаған. Мүмкін ғой. Сондықтан қазақта бірінші дейді ақырет сұра дейді, өліне ырза қыл, сонда саған кәдімгі ана байлығы да бәрі тең болады. Мен сұрап отырғаным осы жағдай ғой. Менің жетістігім жоқ деп айта алмаймын, мен оны қандай жетістік екенін оны айтуға қажет жоқ деп ойлаймын. Сондай бір жоқ, соны ол былай, мен оны мақсат неге сұрап отырмын, оны сұрап отқанда мысалы мен өзім талай жыл мына қызметте істедім, табыс та таптым, мендегі ана атау жолына келгендегі менде бір ақ жағдай болды да, маған сынақ анау мынау десе мен қолымды бір ақ сілтейтін едім да. Сен сілтеме дейді, қана құшақшы өмірдің бәрі сынақ дейтін да. Сен еңбек етпесең мынандай теріңді не қылсаң саған не құдай саған үйіңе әкеліп берме дейтін да. Солай ашық айтатын да, әруақ маған не береді деп, мен еңбек етуім керек деп. Солай өйткені қолымда өнерім болды, құдайдың берген бір несі болды, мен солай ғана қатты ұстандым. Бірақ сөйтіп жүріп бар нәрсені ақшамен сатып аламын дедім да, еңбек етемін ақша табамын бәрі болады деп. Солменен сол немен жүргенмін ғой, онда ана 3-4 ақ сағат ұйықтайтын тұрмын да, қалғанында жұмыс істейтінмін. Өйткені мен жүрген жерім бәрі жұмыс, жүрген жерімде ақша табатын бір мүмкіндік болды. Алла тағала солай нәсіп берген. Бірақ балдар өсті, бәркелдік тағып басталды да. Көрдің ба, бір өмір тоқынан кімнің кенжебай айтқандай, мені кенжебайда бір кедейшіліктен жоқшылықтан болса, мендегі баршылықтан тығырық болды. Қалтамда бүйтіп қашанда қасымда отырамын да, 50 000 алпыс мың ақша жүреді да теңге қалтамда. Мынаның осы кеш таусылып қалады деп, маған бір керек емес сияқты маған. Соны таңқалатын, сонда соншама ақша қалтамда жүріп бір өмір қызметім солай дым, кішім өмір маған тек бір ол ішіп жеймін деген оның бәрі, содан өттім мен. Менде бір жүрегімде бір жайсыздық бір нәрсе болды да. Қанша ақша тұрсын әйтеуір бар, бірақ таңертең тұрғанда жүрегімде уайым тұрады да, бүгін не істеймін деген, не болады деген әр нәрсені. Балдар сонымен өсті, бәрі қайтып кетті. Сөйтіп сөйтіп мен амал жоқ келдім, ізденіп ата жолына жұрт сияқты ғой, мен ізденіп келдім, сен оны ал деп келдім. Сөйтіп жүріп ана жұрттың шын жылағанын көрдім, шын күлгенін көрдім. Мен айттым, мына менің іздеп жүргенім осы ғой деп. Міне Арыстан бабаның басына барып бата алған кезде оған дейін көбісіне сенбей бардым да, жұрттың бәріне бірдемесе а десе б деп. Арыстан бабаның басына барып 70-80 адам отыр, сол кезде мәдинасы бар, басқасы бар, қатар қатар тұрып тұр, ана қыздар 5-6 адам алып береді, шығып кетеді. Мен енді аңып отырмын ғой, менің жұмысым сол. Аналар тізім алдым екен, аналар бір біріне қарады, ақылдасын танымайды, шақырады да анау жетіп келеді да, ол пәлен кенжебай тұр дейді. Ол мен кенжебайды автобустың ішінде сөйлесіп ішін ақтарып келгенмін да. Мен кенжебай жақсы істеймін болдым, балам қай жақтан келсін маған бәрі, қасымда адамдарым бәрін оқып келгенмін. Аналар тұрғызады да, ана шынымен соның анау несін маған айтқандан бөлек сатылатып айтып не отырады да. Мен сөз өтіп шалқанын үстім, оны атын білмейді, түгін білмейді. Ол бата деген осы екен ғой, бұл керемет қой деп, соны аузыма құм құйылды, жұртқа жағылмай жүріп. Сосын айттым, мына нәрсені мен бұл қызылордаға апаруым керек қой деп. Міне осыдан бастап менің бір нем, енді оның бір несі осыдан бірте-бірте мен оны түсінген жоқпын. Әдеп кез осы орда келгенде айтатынмын, сендер мен басымды қатырмаңдар, қыршқа тұр пәлен қыл деген, сендерге айтыңдар, бес атаға мәшине керек па, тауып беремін, ақша керек па, не қылып беремін, енді мынау күйілмей жүрген орда білмейтін адам болса маған жіберіңдер, мен көрсетіңдер, соны сендерге жығып беремін деймін да. болды, менің қолымнан келетін сол деймін да. Қалғанын мен жұмыс істеуім керек, басымды қатырмаңдар деймін да. Сөйтіп жүрдім да, ақырына екі жылда шашып берді да, қалтама сүлгімді нені салдым, құзырға тартып амал жоқ, сол кезде бастағанмын ғой, жаттым құзырда, сойдып барып жұмыс істедім, соның қамшысын ұстадым. Сөйтіп енді сөйтіп жүріп ақырында жаңағы бес уақыт намазды әйтеуір оқығанмын. Соны мен құдайдан сұрасам, қарасам бір көрсетеді түсімен. Енді сол телефонмен хабарлассам алматымен, иә осындай болып жатыр дейді, орындалып жатыр дейді. Ана нәсіпті балдарыма бере бастады да, балдарымның басын ішіне бір күні бата түсті. Ана балам қашып жүреді, үлкенім алдына әкеліп беремін жеге бол деп, қарасам бір күні келіп тұр, мен ұстай алмағанмын, қайда кетті ол? Анау Қытай жақта жүр, ана жақта, Шымкентте жүр, ана бизнес ылғи бір нелермен жүрді, кафеден тамақ ішіп.
құрып келді, сөйтсем жүрген жерде шешесі айтқаны маған айтпайды. Ана отырған шкаф құлап кетеді екен, айна үстіне құлайды екен, ана өлергендей болып үйге қашып кеттім, соны екі жыл ұстадым. Ақырында сол баланы әйтеуір есіктің алдына азапты бердім да, кесек міне қысылады, топырақ түсірімді кесек құйсам да, сатам мынаны деймін, ақша аламын деймін. Не дейді осы әкесіне? Сөйтіп жүрді, екі жыл бес рет барды УКЖ-да, содан кейін батасын берді. Қазір Көкшетауда әйтеуір бизнеспен емесе бәрі. Осылай осындай мен сөйтіп құдайдың түзеп бергеніне, содан кейін махаббатым оятты, ей мынау деген шынында деп, мынау деген бір керемет нәрсе ғой деп. Өйткені мен ешқандай ақша менде, басқа менде түзелмейтін де, Алла тағала оп оңай түзеп бер. Сосын енді қалтамда түк нәрсе болмаса ойланбайтын болдым да. Ешқандай уайым жоқ, өйткені құдай өзі жеткізеді де әйтеуір бір жағынан нәрсе. Әттең дедім, осы мен неге жас кезімде білмедім дедім де, бірақ менің өкінішім сол болды. Мен осыны бір 30 жаста ғана түсінгенімде басқаша өмір сүретін деген менде тек сол өкінішім сол ғана болды да, бірақ мүмкін ол да керек болған шығар. Мен жаңағы сұрап жатқаным сол ғой, мына не ұқтым деген. Адамда жүрегің ашылып, Құдайдың хикмет деген махаббатың ашылды ма деген нәрсе де. Мына еркектерде ондай болмаса, қиын ертең, өйткені сен ана перілік кез келген жерден жиілік еркек тосады, өйткені сенде ар жағында тұрған қасиет, ар жағында тек бар ма? Түбі сен мына осы неге қарсы шығатын сондай бақыттылықпен оянатын болса, ең бірінші біз сенен дейді. Сені қалай да соны өткізуге тырысады да. Ана нәрсе болмаса, Құдайға деген бір нең болмаса бір, ол сенің ана намазың, оның бәрі бір әдет қой ол. Ол ана намаз оқып жатқанның өздерінде де жоқ, ол ана басқаша махаббат болу керек та. Қарызым деген Құдайға деген. Соны Абай атамыз 37 сөзінде айтқан ғой. Мен сыйған көрдің бе де ана, саған көзіңді Алла тағала саған жаратты, оған кірпік шығарып қойды ана шаң түспесін деп. Оның үстін қорғап тұрсын қасы жаратты, осы бүкіл аңның бәрін жаратты, оны саған тамақ рызық қойды. Осының бәрі сенің Алланың махаббаты емес пе саған деген деп. Енді осының бәрін Алла құдіретті екен, осының бәрін маған жаратқан екен, сонда не Алла тағала менің құлшылығыма сонда не ма дейді? Соған Алла тағала менің құлшылығым керек пе дейді, мұқтаж ба дейді оған. Дұрыс қой енді сондай сұрақ. Жоқ дейді, сен мұқтажсың соған, рахмет айтуға да. Міне бізде сондай болады да. Сондықтан біздің мақсатымыз осыны Алла тағала бізге бала берді, басқа осыны адам қылып, ана өзің түсіну деген сөз, сені қалай жаратты Боқтан? Жайсыз судан жараттым деген, өзіңден деп мысалы балаларыңды сені ана академик қылам, мана пәленғылам деп сол. Алла тағала өзі біледі кімді. Әйтеуір сенің міндетің көбейді, бірақ оны қандай деп береді? Дұрыс тәрбие беру керек. Оны Құдай біледі сенің балаңды ертең кім қылатынын, тағдыр беріп қойған. Міне осыларды түсінген кезде адамда Құдайға деген бір басқаша нәрсе жасады. Қарыз деген, мен қарызбын деген. Егер де мен Құдайға қарызбын деп сен мынандай нелер жасамайтын болсаң, бәрі сені адастырады. Өйткені ана іштегі ниетің дұрыс болмайды да. Жүректе бір не болмайды, сес болмайды, жүректе бірден ықылас болмайды. Мен қазіргі мұны неге дедім, мына мен өзім енді жасым келді, жасың нешеде қазір? 56. 56-тан көрдің бе? 56 деген енді сен жасында деген мен енді бәрін қойып, маған кемшілігім Алла тағала кедейшілігім болсын деп сұрағаным да. Кемшілігім кедейшілігім болсын. Маған керек жоқ дүниемде. Маған қалай досым мен керім керек. Құдайға шүкір балдарым бәрін түзеп берді, Құдайға шүкір ағайын туғандарым бәрі быт-шыт болып еді. Кеше қарасам, ауылға барып қарасам, бәрі қарамат, мен бірдеме айтайын десе, тұра тұршы, аяққа барып сөйлеші дейді да, біреу енді сұрайды ғой мен. Үндемейміз осыны, өйткені оны қарасам, ол ініме сөз айта алмаймын, астында ана мерседес тұр, ар жағында ресторан көкірегіне де болмыс, сосын мен кәдімгі шапан киіп тұрмын, оның алдында бұрын жүгіретіндер ғой енді. Өйткені бұрын ғана қолында анау ағайынның азары барда безер жоқ дейді, сенде дүние болса ағайын ол жүгіреді, дүние жоқ сосын қайтсын. Үндемей іштіне қойымды, бірақ іштей ырза болдым, ренжіген жоқпын. Көрдің қалай аруақ көтеріліп еді, мен оған Құдайдың хикметін ырза болдым. Алланың бәрін түгендеп берді да, бір-бірін бірлікте болды ғой. Мына үлкендік деген сонымен байланысты болу керек та. Қазір сен өз басыңды емес, өзің ағайын туыңдан құтқаратын уақытыңда, мына 56 деген мен сондай ердің жасы дейді, 23-тен бастап болды. 60-ке дейін 10 жыл береді екен да, сол өзің ана жеті адамның арбауыңды көтеріп ағайын туғандарға не беру, қуат беру, соларды қалай да соны әйтеуір жәрдем беру. Маған қазір автожолда не көп жастар көп,
айтады, ой, маған қасиет үйреттіңіз, мен қырам дейді да, ол белгілі оның тағдырында. Ертең ақыл өсу керек, алдында қаншама сынақ тұр, баласы бар, басқасы бар, мына ердің жасына келу керек, үйрегінен асу керек, ақыл тоқтау керек. Сол уақыттарда дұрыс, енді әрі қарай ол енді маған қасиетті үйрет, мен тектілік меңгерейін десін. Ал енді сен жасың нағыз сол уақытта пісіп тұрған. Жұртқа ақыл айтатын, өйткені біз қазір қазаққа болып Алла тағала оны берді, сен енді екі мұрдан беріп бастасаң, бұл кезде сен осы атаулы профессор болатын уақытың болды да. Ана айтқанда сынақ қайдан түседі, не қайдан түседі, мұның қателік қайдан шығады, осының бәрін білетін осындай дәрежеге жететін уақытын. Енді қазір сенің дәрежең анау отырған жазушы, тілші жаман емес қой, бір кісілер отыр, бірақ сығандар сияқты да. Саған деген әкеш, қолында әкеш, мен сенің тағдырыңды болжап бергенде, олар қаны бүкіл қазақтың тағдырын қаны отырып алып, білімен болжап алып, саған ғой енді, біздің елбасымыздан бастап шетінен. Сығандыққа қылып кетті, сендерді бұлай қарқыламын деп. Сен енді ішін көрдің ғой, аруақтың қатынастың, тыңдадың, мейлі жақсы жаман болсын кезінде батылар түсті, хикметін көрдің, әйтеуір өзіңе лайықтысын алдың. Енді осыдан кейін сенде бір қазір уақытта бір мынау анау жазушы неғаны қарағанда осы елдің қамын ойлайтын, өзіңнен сөзсөзбен ағайын туған атан жеті ата анау аруақтың қамын ойлайтын нағып пісіп тұрған уақытын мен сондай еріктер іздеймін да көремін. Көйлердің бәрі тайыз кәдімгі неғып қалғанда шалшық су сияқты, сосын қап деймін де қоямын. Ана әуел сен сыртыңды түзеп келші деймін, ең болмаса сыртыңды түзес, мынаны түзес деп. Мен оны саған айтып отырған себебім, сыртта енді кеше кімді кенжеп айтқаннан кейін Айнұр айтты, кімдің осындай кісі ол неде жүрген, осы ата жолын жақсы білетін деп. Сондықтан айтып отырмын, ал енді басқа деалатын болса мен мәнмен өз көрек керек жоқ. Айтты не ол жартас сияқты айтпадың де, құрталада қалатын болса. Отбасы бәрі бар ма? Жоқ, отбасы жоқ. Көрдің ба, осының бәрі неден пайда болды? Ол осында өзінде тұр. Осы сынақ өзіңде тұр. Алла тағала саған мынандай бұндай сынақты бергеннің өзінде де көтеретін нәрсені үйретті. Сен соны меңгеріп, соны бақытты болатын, яғни сенде бір байланып тектің бір несі бар. Байланып тұрған, соны шешім. Оны білемін мен. Байқа айтқан. Айтқан маған. Жоқ, айтқан емес, сен оны айтқан, мен мысалы айтқанға сенбеймін де. Сен ана өзің жүрегің сезім керек сол нәрсені, өзің аянмен көруің керек па, қайда күресуің керек? Жоқ, енді аянмен болғанда жаңағы батады айтқан, мен өзімді сол вопросты көп ойлайтын едім де, бұл мен неге мысалы енді семьяммен мысалы неге ажырастым мысалы. Иә, сондай ажырасатындай мысалы жағдай болған жоқ, жыртыс болған жоқ та мысалы осы кез сондай. Соған мен деген бірнеше жыл басында қатырдым, мен көп айтпай ақ қояйын деген, қысқаша айтайын да. Батады айтты, сен басыңды қатырып уайымдап жүрсің, оның шешімін айтайын саған. Үшінші атаң екі айда алған деді. Сол тоқалға бәйбіше күн бермеген. Соны ұрпағымның қызығын көрмеген, тоқал қарғаған, сол қарғыс саған кетіп тұрды. Содан сен ажырасқан себебі сол. Мен біреуміз зекірлер жаздым. Енді қарасы, мен осындай мысалы бұндайларды, бұлар ең сенге болып оңай шешілетін нәрсе да. Бұл қиын шешілетін нәрсе мынау ұрпақтың байланып қалды өмірге, ұрпақ келді нәсіл. Мысалы сен қанша үйленсең де, енді мысалы ұрпақтан тиіп қойса, осы ол шешу түйін қиындау адам көрі. Ал енді сенің қазір мына жалғызбастылық шешімі оңай нәрсе ол нәрсе. Білмеймін, енді оны тағы көремін, дұға айтқанда дұрыс. Соны сосын мен дүниеге келгенде жаңағы қарғыспен өзі дүниеге келгенмін. Ал сен анаңның маған Ибрагим ата бір батасын бергенін айтты, сен анаңның құрсағында уже байлаулы шықтың деді. Мен тұсағымды кесіп шештім деп. Ал сонда енді мен қалай жолым болады, сол жаңағы сол қарғыс дейді сенде. Енді қарғыс шешілді, маған содан кейін тағы батада жаңағыдай соңғы бір батада айтып жүр. Оған дейін баша айтпайтын еді, енді маған бастайын етеді. Үйлен, ұрпақ қалды. Менде мұлай ұрпағым бар ғой деп шынын білемін. Жоқ, ұрпағым көп болсын дейді, сосын білемін мен ана балаларым бұл жолды уже. Мен қандай айтқанымда қарғысым болды ғой енді, ол жұмылап дүниеге келгенде мысалға. Олар енді ондай мына жолға олар особо дұрыс қарамайтын шығар, с
сосын қазір өзім тазарғаннан кейін может айтып отқан шығар дұрыс ұрпақ қалдыдеп па иә менің де бір нем осындай бір күрделі осындай немен келгенде бір ана бір бұл да тарихта қалатын нәрсе соны шешу қалай да соны қалай нені алла тағаланы сұрап та бұл түйін шешуді осыны мен бір енді бір шынында бір кәсіп қылдым да бұл көп емес мына енді қарағанда сенің тағдырың ана жындыханаға түскеннен қарғыстан емес ана жындыханаға түсетіндер нағыз қарғыс қой сол енді жүктеп келгендер ол енді адам болмайды деген де болды анау құтқыннан тұқым қалысады деген мен осылармен шынымен тікелей сол бір 7-8 жыл соғыстық соны шешіледі екен да оңай түк не жоқ тазарады ай алла тағала кең ғой енді ахмет оп оңай шешіледі ал енді соған қарағанда сенің мынау шынжығың деген ол әңгімеде емес мен білмеймін яғни бұл жерде қателік ол сенің өзіңде бар ол шығады қазір құран саған қателік өзіңде тұр сен сол әрбір нәрсені сен орындай алмай жүрсің ол қалай мына энергетикалық тұрғыда ұрса сол мына немен ақыретпен сәйкес келу керек яғни сен қара мынау неңе телефоныңа қуат не қылатын болсаң сенің өзіңді не тұрған екі ортада несі бар ғой қуат жеткізіп беретін тұрған қарашы сен барып оны барып ана басқа біреудікін алып я болмаса 220 тығылмайсың ғой сол сияқты әр адамында сондай өзінің қуаттық жүйесі бар да сол қуаттық жүйе үзіліп сол түйіліп қалған кезде біреу екінші үшінші төртінші осындай аталардан түйеді да сол кезде міне сенде осындай қыспақ пайда болады бір екінші қарсылық жағын яғни сенде екінші жағдай болады сенде тектен бір ерекше қасиет бар иә ерекше қасиет бар сен соның түйінін тауып меңгере алмағаннан кейін ол енді яғни айтқанда ол зиян болады ол әйелге де зиян болады әйелдің тұқымы құрып жібереді да мына еркек деген мысалы бақытлы еркек әйелдерді өртеп жібереді ұрық арқылы сондай жағдайда ана әйелдің артынан ұрық несі әруағы ажырап жібереді да алаға түседі болмайды керісінше қазір мына әйелдердің жатыры мынаны қара жүзге айналып кеткен да сондай әйелдер көп оларды сол қуаттың бәрі теріс теріп кеткен егер де енді оған не қылатын болса ол күйеуге тиетін болса бәрі өмір бақытсыз болады да ол ана еркектің тұқымын құртып жібереді бүкіл несімен сондықтан ана оны еркек қашады әрі бұл жерде ана әруақ реттеп тұрады да қостырмайды қан жерден осындай бар мына жесірлер не қылып жүрген кәрі қыздар да көп мен дейді маған кейде шынын айтады да көп мен осындай не қылғанмын дейді мен өзім айтамын ба дейді әрдең ерікке жақсы ұнатып жақындап жүрген кезде ақы қашып кетеді мен дейді да мен енді сол мен ал деп өзім айтпаймын ғой дейді да шын осындай оның бәрі неден тұр осының бәрі анау тұрған түйінің шешілмеген тұр ол неден болды мына бірінші өрістен пайда болады сен жеті өрісің толық сақтанбасаң табаның жерге жалғанып тұрмаса еғанды сен енді мына рухани азықты сен енді басқа жақтан аласың өзіңнің алатын бір қуат нелерің болады соған лайық бір қылықтарың болады біреу жаңағы тойға барып ішіп біреу анаған барып сондай сондай да бір сондай бір кеңістіктен аласың сен жерден алмайсың көктен алмайсың сол оны алмағаннан кейін сенің ішіңдегі ана өмір сүріп жатқан нәрселер ол ешқашан да сені жақсылыққа жолаттырмайды мүмкін ба қарама қарсы бұл да соғыс қой сол сияқты сенің ішінде тұрған нәрселерді соны ана жақпасаң арамнан тазармайтын болсаң ол бәрі сондай біреуде мысалы малды қуады сен өткенде келді шымкенттен кейін бір рет осы кенжебай сияқты бір дүниеі жігіт екен әйелің дейді ешқандай себебі осын дейді да ажырасып кетті дейді енді қазір мен бір әйелге соған үйленейін дедім дейді оның балам бар дейді біледі дейді бірақ дейді мына әйелімнің алдынан өттім дейді енді бала мына үш бала бар біздің арамыз осындай ертең мен ал енді мен ана қоямын да ана әйелге үйленемін соны не болады мына балалар не болады дейді жоқ сонда дейді әйелім ықылас жоқ дейді да не екенін сосын жарайды дейді оны мен білмеймін зерттеп көрдім соны қамшылап не қылып ұрсақ анада өгіз тұр да кәдімгі өгізіп қалады оны ең соңғы жақындаған кезде өзім осы жерде ақ көтереді байқамай қалып ана көтеріліп кетті да бүйтіп құлағым не қылыпты кәдімгі сүзердей деп ана қорқып кетті ана айқайлап жіберді не деп еді соны отыра қалып мен деген жоқпын ертеңіне келіп сосын айттым мен кеше білесің ба не істегенімді білмеймін деді кеше сен өгіз болып кәдімгі сүзетіндей тұрдың бұқа болып деп сенде өгіз қуат тұр ана меңгермегенсің ақылды жұмсамағансың да соны алла тағала берген қуат қой ол деген адамға ал енді әйелің ешкі енді егіз өгіз бен ешкі бір қораға қалмашы дедім қалай болады сонда не анау ана күйеуінің бетіне қараған сайын ана әйеліне қорқыныш келеді да онымен бірге тұра алмайды да соны сезеді әйелдің жүрегі сосын әйел қашады сондай жағдай болады да адам өзіндегісі біледі оның бәрі біз анау тұрған рухани тұрғыда мынау енді ол әйелмен екі ортада сәйкестік болады ол сәйкестікті аруақтар реттеп тұрады міне неке болу керек деген өзі сол
сен мысалы қазір енді осы тазара бастап не қылатын болсаң, тіптен мына бұрынғы сол ажырасып кеткен әйелдерің іздей бастайды да. Осыған келісесің ба? Ну, ол уже болды, іздеді, бірақ мен іздейді, өйткені іздеді, ол іздеді, маған не барған жоқпын одан кейін бәлен жылдан кейін уже. Мен оған көрдің бе осында, енді бұны сен бұл жағдайда мынандай қазіргі сен енді осында келдің ба, мен бұның бәрін саған еліктеп сұрап жатқаным, сен мына бұл басталды ма, қышы маған енді қасыма деп айтқан, басталды ма, енді сен әруақ аманатымен жүруің керек та. Не айтады? Саған мысалы сол тұра тұр ғой, сен оның ауруың, оның бәрі ол өзіңнің деңгі ма, ол кетеді ертең, ол кәдімгі аяғы қаттағы жігіттей болады, аяғың шүмен жүретін дәрежеге жетесің, тек оны сақтасаң болды. Бірақ ар жағында әруақ аманаттар болады да, саған өтісе бастайды, сонымен жүруің керек, айтты ма орындауың керек. Ол аманатты сен өзің ғана көріп отыруың керек та, бізде мына ғой Құраннан айтатын еді, енді кімде пенде ғой, әртүрлі жағдаймен жаңылуы мүмкін, я басқа сезім кіріп кетуі мүмкін, бірақ осыны еркек адам өзі анау несіменен әруақтың бекітіп отыру керек. Ертең аманат түседі, мысалы бір жесір дабылдай ма, бір баласы бар дейді, ондай түсуі де мүмкін. Сол кезде ол міне осындай осындай қазір басталды міне сынақтар, әр осындай өзің сияқты адамдарға оны жалғыздық деген болмайды, аманат береді, сол аманатты сен орындауың керек. Ол бірақ қарап отырсаң дүние тұрғыда ол саған да қолайсыз болады, ана жаққа да қолайсыз болады, жұртқа да қолайсыз болады, а рухани тұрғыда ар жағында оның артында аруақтар тұр, яғни текті тазарту, бір біріне текті осылай қосады. Сөйте сөйте кейін барып түсінесің, сендерден енді өмірге не келу керек? Өмірге номадтық тұрғыда ұрпақтар келеді, жаңа заман ұрпақтар. Қазір ДНК менен мына екі буын деп отырса айтып отыр, осы алты буынды, он екі буынды ДНК-лық кезінде соны номад деген біздің қазақ халқының тегінде тұр, осы мына буынды, жоғары буынды ДНК-лық ол осы номадтық ұрпақтарды өмірге әкелу, міне ата жолының негізгі несі де сол. Біз ана ұрпақ тазалы, сол ұрпақ арқылы, сол арқылы ең жаңағы өмірге келген балдарың бар, оны солардың бәрін жалдайды да, одан бәрін артын жалдайды, ертең оның бәрін жауапкершілігі бар. Қазір сен ана қосылмаған ажырасып кеткен әйелдермен ақыретке барған бәрінің жауапкершілігі бар, өйткені сен сонымен жалғандың ғой, сен сонымен тұрған ар жағында аруақтармен жалғандың, енді оның бәріне жауапкершілігің бар, осылардың бәрін тазарту керек. Ол бар тазалық сенде тұр, сенімен байланысты бәрі. Қазір енді біз енді бұл енді жай ғана мен өзім былай тәжірибемен айтып отқан нәрсем ғой, сен өзің енді бұл жерде қазір мына Құраннан сұраймыз, Құраннан не түседі, ол мына сөздердің бәрі енді қалай, бұл енді жалпы ғана бір не, соны алып Құраннан қалай түседі, сол нәрсені ғана біз енді қадағалап отырамыз, қалғанын білмейміз. Не түседі, не айтады, кеше мысалы кенжебайға батада түсті ма, не атпен ма, біз оны қадағалап отырамыз, орындамай қалса келесі батада түскен кезде ескертіп отыратын аруақтар, мына жер қалыс қойып қой, ұмытып қалдың дегендей. Оның бәрі өзі түсінбегеннен біз түсініп отырамыз. Саған да сондай әуел мына қамшыны көтересің, оның қағидасын енді кенжебай айтқан шығар, ешқандай мына осы мәсін тек ордаға келіп кел деген жоқ, мәсін күні түні оны түнде ғана шешесің, қалған уақытта осылай жүресің, толық дәретпен жүресің, ана өзіңді дұрыстайсың. Осы үш күннен кейін енді кейбіреулерде үш күннен кейін баста, кейбіреулерге айтқан үш күннен кейін бақан, үш күннен кейін адамда бір ерекше құбылыс басталады. Сөйте сөйте мына түсіңе жалғанасың, түсің түзелсе ісің түзеледі, өзің солай солай бір жаймен жетектей береді. Әр адамның өзінің бір несі болады да, біздің шартымыз сол. Мінекей түс түзелмей іс түзелмейді дейді. Иә, түзелмейді, түсің түзелу керек. Мен бұларға мынау кимесем аяғым тоңады. Иә, дұрыс. Мына көрдің ба, адамда жеті жан болады, алтау орыс ауызға кетеді дейді ғой, алты сезімдік не болады, сол алты жанның егерде не болмаса ол ана итке айналып кетеді да, ит сияқты бір сезім пайда болады. Ит сияқты сезім талсың, бірақ лас нәрсені де жей бересің, не қыласың, сол иттік мінез пайда болады. Абай атамыз өнген оны күшік асырап итеріптім ол балтырымды қанат деген, қарашы, бірақ ауыз сөзбен түсіндіріп келген. Сол алты жаның оянған кезде енді жан деген не ол? Сен қай жерің ауырса сол жеріңде жан бар, солай ғой. Ал егер ауырмаса ол жерде жан жоқ. Көбісі айтады мен ауырмайды деймін, ол жан жоқ, мал сияқты деп кеткен. Сондықтан ол анау мына бүкіл майда ана қамшының несі ақ қуатымен сен майда тамыршаларың бәрі қайтадан өсе бастайды, анау бармағыңа дейін неге дейін бәрі соны тарайды кәдімгі. Ол да бір не сияқты ғой, ана тамыр жүзімнің несі сияқты, бүкіл ненің бәрі сарақтап деп жатқан жүрекпен жалғанып тұрады. Яғни
енді ол жүрекпен, енді оның енді жүрекпен жалғанып тұрған менде, ол енді жүрек, сен тікелей, сен ана неден хабар алмай, сен бүкіл анау тұрған аяғың барлығын, ол не ма тері, тері тазару керек, тері бас төбе арқылы жүрекке хабар беріп тұрады, па, сыртқы мінекей. Мына жерде мандай бар, мына жерде. Сол жерге ана жүрек қанға дәрі жіберіп тұрады. Мына жерде бір жаңа сенің зиян беретін, шіритін бірден пайда болма, соны жағып жіберіп тұрады. Міне сонан кейін ма сезім пайда болғаннан кейін, енді сен ана теріңді бір жер ашылса, сен жайсыз сезінесің де. Міне сезім деген сол. Ол ана бастың жұмыс істей бастаған. Ал қазіргі адамдардың көбісі бас тері жабысқанда, екі ортадағы анау қабат болып, мал сойғанда не анау қойдың басында не болмайды? Хайуанның бастарында ондай болмайды. Адам басында мына балшық болады. Сол балшық көп кеткен қазір жанын басып. Ол балшық көп кеткеннен кейін болып мен бір тоқтайды. Мына көктен бәрінен түстен ажырайды да. Мына көп сонан болады. Хост кәдімгі тек жермен ғана байланысып, жермен ғана сөйлесе. Біздегі сол қазір мақсатымыз да сол, ең бірінші сен аянға соғаның керек. Түс аян деген ол жорылмайтын түс. Ол аянды өзің көрсетеді. Түсінбесе, өзі біз айтып түсіндіріп береміз, қандай санмен беріледі, не өт, әйтеуір жаман боласың. Сосын ең бірінші бұл қазір неден бастады? Қазір осы үш күннен кейін ақ өзі сен белімдене бастайды. Бірінші ана белдегі чип күнә бәрі сонымен байланып тұрады да, сол ажырау керек. Ана көбісі белден келеді да, еркектік қуаттан қазір күнәкәрлігінің еркектің ғана аяқтарын бар алып қалған ана қанша деген еркектік қуаты болғанмен де ана ұрығы неғып кеткен өліп қалған ұрықтар міне сол түсіне алады мазалай бастайды түсінесің бірте бірте сосын сонан барды ол енді әрі қарай кіндікке ауысады неге кіндіктен сөйтіп жоғары кете береді дейді барлығы сол ана чакралар жеті чакра тазалық ең жоғарысы төбедегі чакра сол төбедегі чакра тазалғаннан кейін соны барып циюн дейді бүкіл өрісің бүйтіп қалыптасады кәдімгі жұмыртқаның ішінде тұрған сияқты бірақ оған енді сен енді киім міндетті түрде қандай не болсын киім сақтауың керек а киімді оны сақтай алмаймын киінгеннен кеткенде ондай мұнда керек жоқ қозғамай ақ қой оны қайта ішінен шығарып кіргізіп алып оған қиындатқаннан гөрі дұрысы бірден көрсетеді соған кейін тері тазаласа сол соған байланысты енді тағдырың да қайтадан не қыла бастайды мінекей кітабың ашылады сол тағдырыңды тазартасың әл қайда 56 деген ол деген біздің бұрын аталарымыздың жазғанда жігіттің жасы да біздің аталарымыз 90 80 91-де туылған қайда өмірің бәрі алда жоқ мен өмірім бітті деп айтқан жоқ маған батыр айтады сен ұзақ жасың ұзақ болады мен кейде өлі бата беріп жатқанда ойлаймын ғой қой енді жасып жаса келіп қалды енді елден қырық болмаспыз бала дүниеге әкеліп маған ұрпақ қалды деп сен жасың ұзақ болады деп маған талай айтқан түс жори алмаймын деп түсті көп көремін кейбіреуін жоримын кейбіреуін жори алмаймын соған кішкене енді дұрыс ол да ол сұрағың дұрыс түс жору бірінші мынау талсымды құран деп білуден басталады да енді қазір саған халифа алтайдың құран тауып алып бар ма қалғанын болмаса қалайдан қалғаны сұрғыран отырған келіп қана алда сол халифа алтайдың құранын тауып алып сен күнде соны 10-15 беттен болсында оқып отыру керек оқығанша бір оқып шығасың ба кәдімгі әдеби кітап сияқты ол кісінде ана несіне қарама ол ішіндегі жақсы жақсына түсінбедімді қарама соны оқып шық болды ана әйтеуір не соның ішінде қарасаң бір екі аят есіңде қалады сосын тағы осы 10-15 оқып шығу керек сонда сен ана түсің тазарады керегі қалады керек емес істерді не қылмайсың солай құран арқылы тазартасың сосын енді көріп түстің барлық жүйесі қазір ата жол жазбасында тұр ата жол жаңа сайбаттан оқитын болсаң сонда кейде бірте бірте сен сол ана түстің өзің ақ былай не қыла бастайсың да ана қиын түстер болмаса қалған нелерді қалғандарды өзің жори бастайсың соған келесің ең оңай төте жол еркек адамға әйел адамға әрине қиын әйел адамға ол енді еркектің несі керек сондықтан ол өзінде тұр құранда тұр қазір ата жолында тұр ата жолын жазбасың бәрі түспен жазылған аянмен жазылған байланып тұр аруақтармен онда бір не жоқ ана оқыған сайын мысалы көбісі ата жолында жазбаны оқыған сайын түс көре бастадым дейді түс көремін түс көресің шынымен қазір саған енді түсіңді түсінбейтін шымшылар бәрін көресің сен қазір бұл енді қазіргі сенің түсіңде ол дұрысы да бұрысы да бар перілік те бар тұрған осы қамшыдан кейін тазара бастайды да осы қамшыңды бірге ал сонан кейін бар сосын енді сенің түсіңмен сонан кейін ғана сөйлесуге болады оған дейінгі қазір сенің түсіңде ол белгісіз
неше түрлі шыңыштар көре бересің да, болатын да көресің, болмайтын да көресің, кейбіреуге қарасаң көрген түсіңде орындалып жатады. Ол не ол ертең болатын уақиғаны сөйтіп салып жібереді да, сөйтіп алдайды кейде. Керемет өзін көрсетеді сосын. А, мен қарашы мен Кенжебай көйтіп еді мынандай шын болды дейді да. Ана мен жындыларменен көп сөйлестім ғой, отырып айтады да, үндемеді, қазір пәленше келеді дейді да. Бір адам келеді мынандай дейді да. Өзі не күліп отырсың дейсің, ой оны күледі мынандай ма дейді, шында сол келеді қарап отырсаң. Бір парсамат мен алмайды. Аяғым соңдары айтып отыр, аспанда сәмет, адам ішінде пәлен адам кетіп барады деп қояды да. Ей, оны қайдан сен? Маған айтып отыр дейді. Мен сол жерден қарасам анау деген сенің ойыңды оқып отырады да. Егер де сен дұрыс ойламай қалсаң, соған бірдеңе қылсаң, соны тауып алады бірден. Көрдің бе ана кәдімгі жан жерінде. Сосын мен не бұл қалай болды? Ақыл иесі кеміс адам, бірақ көріп пе. Сөйтсем ана жындармен қабыр деген сондай екен да. А сол иә сен жындарға жанып кетсең, сол дәл сондай нәрсені көріп та білдіріп отырады да. Қарашы көрдің бе? Кейін енді осыны мен енді зерттеп жүрсем, ана жынданып аурудың өзі көріпкеліктен ауырады көбісі. Ана көрсетіп қояды да тылсымды. Біреу ананы көрсетеді, біреу мынаны көрсетеді, соны ана тыңдайды да соның соңынан шығып кетеді. Қазір біздің ата жол деген осындаймен кәдімгі жалған немен жұртты жындандырып жатыр да, бір айтып қалғанда иесін тандырып жатыр айналып келгенде. Естен тану кәдімгі масқа болып жатыр. Сені сондай жерден Айшада жүрмін дедің бе? Иә, мұнда келгенде Айшада болдым иә. Білмеймін мен Айша дегенді, Фатима дегенді көрдім сыртынан бір екі рет. Көтте мынандай шалбарып келіп келіп мен айттым мынау ақ емес қой бұл кім көріп жаныза барып тұрды екеуміз бір деген соғыс болды. Ол не осында жүрген аққуымыздың шешесі ауыр бір атта не жоқ қимылдай алмай қалды да. Сосын мен сұрадым мына аруақ не қылмай жатыр, ене алмай жатыр деп дем сал деді. Барсам үйіне барсам жатқан үйіне барсам қызының үйінде екен, қыз да анау екен, ғабайды қатын жалаңбас ана тамақ жеп қояды. Сосын ана еркегін айттым өзім, сен мықты еркек екенсің дедім да. Мен де тілім жаман ғой ана қарым, неге деп мынандай қатын қолынан шығып өлмей жүрген мықты екенсің дедім да. Мен өліп қаламын ішанбайын дедім да. Әзіл ішінде сұмды айтуын сонан анау ана қызым менімен ерегісіп алып үйің бәрі жалаңбас. Сосын шалын айттым мына жерде болмайды, оған таза тамақ беру керек, алып шығыңдар бұл жерден болмайды деп қайта қайта бәрін айттым. Ол айтқан істеген жоқ. Мына мында немерелер әйтеуір мені екі рет апа үш рет па төрт рет апа соң дем салдырды. Сосын енді біраз уақыттың кезде сосын кімнен жаңағы Фатима дегеннен бір сұңқар жіберген, табырым дем салыңдар депті анаған жатқан таныстары ғой енді жақындары. Ең қай жақтан дем салып табанынан депті. О құраннан сұратсам ана енді табанынан нәрсе салғанда ана қаралық ана неге асқазанға жетіп барады да. Енді соның жолын бөгеді әрі бері айттым ертеңгі арғы күні деді да бір уақыттарда бір жеті өткізіп алды бір жеті ма ол онша сөйтті де анау енді айтты несін иманын үйірді болды енді сегіз ясинмен иман үйірдім жеті ясинменнен иман үйірдім сол кезде ана несін тамағын ішті мен енді өлмейді дедім де кеттім не дейсің анаған мен кеткеннен бір сағаттан кетіп қалдым сонда алдында анау айтты ол ненің февралдың ақпанның алтысы күні өледі осындай деп сосында қарап өліп тұрмын ана өлтіру үшін андай жасады да кейіннен айтып сендер қолдан өлтіріңдер деп сөйтіп жүрмін жаңағы сол жатқан ананың қызының қызына соған келіпті түс көріпті сөйтейік әжемізді дейді біз үйді бәрін жөндеп жатыр екенбіз әжемізді кроватьпен дейді тірі жатыр дейді далаға шығарып тастапсыз мен шығарып тастадым ғой деп айтады дейді да мен айттым ана көрдің бе хабар келді деп қолдан өлтірдім деп осындай міне бұл осы сол жаңағы сендердің нелерің осындай бір соғыс болды бұл жерде деп олар айтқан жұрттың бәрі мақтан анау деген не деген көріп біл өлетінін айт деп жамандықты кез келген адам айтады да сен келіп болса сол жақсылықты аман алып қал құдай ол жасырын нәрсе оны айтыла бермейтін тілім тістедім де қалдым бәрі айтты анау деген көріп біл қарасаң соған енді өзі жаназаға барып тұр көтінде шалбар мына адам жиіркеніш те түрі оған қандай ақ болып шығады ондайдан естіп жатырмысың айшаларында қалай жүретінін тамақты қалай жейтінін айтып келеді да тағайдан мынандай мынандай тақуа болмаған жерде ол анда мына арамен жүргенде ол құдай қалай ол жерде ол құдайдан хабар береді міне сен сияқты азаматтарды сөйтіп әбден есін тандырып неге байлық қойды міне қаншама енді дәлелдеп береміз сол қаншама уақытым құдай айтасың әттен босқа кетіпті соны қайтадан енді жетіп алу керек қазір 2001-ден бергі сен нәрселеріңді алла тағала берейін деп тұр бірақ оны тек біздің қағидамыз қаталдау
жүрем тәуекел дейтін болсаң, болды. Бізге өтірік айта алмайсың сосын. Сәл сенің қателік болса, мен оқыңа біле саламын да. Бұл жерден сұрамасам, мына айнұр айтпауы мүмкін мен таныс қой деп. Ой қойш деп. Мен қызылордадан сұрата саламын да. Я Алматыдан сұрата саламын. Осындай бижан пәленшеп мана құраннан сұрашы, не істеп жүрген деп. Бұл бір ауыз сөз. Алтынша хабар деп. Мен қазір қол ата жол деген осы. Көрмей білмей біреуді ешқандай несі, бұл құран арқылы хабарын алып отырады.